Сәлем, достар! Сіздермен болған мен, Айстока, және де біз бүгін жаңадан сериал шығаратын боламыз. Өйткені бізде «Бай отбасыда» 5 лайк жиналмады. Сондықтан мен «Бай отбасын» тастап, жаңадан сериал шығарам. Тақырыбы «Бай отбасы». Ал сіздер бастамас бұрын лайк басып, тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Ал енді мен бастаймын. Кеттік. Қызым, қызым. Короче, саған бүгін нені жалдап қойдым, бала күтуші. Ту, мама, маған керек емес дедім ғой. Сен әлі кішкентайсың ғой. Туф, туф деме, сен әлі кішкентайсың, қазір жоғалып кетсек, кім кінәлі? Біз алыс жолға кетіп бара жатырмық бір күнге. Ал неге кетіп бара жатырсыздар? Иә, кетіп бара жатырмық. Бұл жақта бізде компанияда бірдеңе болып қапты. Ту, жарайды. Осы үй ме екен? Көрейінші. Ау, біреу тоқылдатып жатыр. Келген сияқты, көріп келейін. О, сәлеметсің бе, сен бе? Иә, иә, менмін ғой. Жарайды, онша кіре бер. Аха, қазір. Так, осы жерде тұрады екен. Қызымыз әне отыр. Дұрыстап қара. Қарас, жыласа болды. Жалақыңнан айырыласың, үй жұмыстан шығасың, ұқтың ба? Жарайды, жарайды. Жарайды, жүр, кеттік, жан. Біз кеттік. Аха, кеттік. О, сәлем. Сәлем, балақай. Так, сәлем. Атың кім? Айша. Менің атым Айерке. Танысқаныма қуаныштымын мен де. Ойыншық ойнайық? Жарайды, жүр. Қандай ойыншық ойнаймыз? Кубиктармен ойнайықшы. Кубик. Жарайды, қазір кубиктармен ойнайтын боламыз. Не саламыз? Қамал саламыз ба? Не істейміз? Иә, қамал салайықшы, пожалуйста. Жарайды, ойыншық, қамал салсақ, қамал салайық. Так, бірінші мынаны алып алайық, кубиктарды. Сосын қамал салатын боламыз. Так, кубиктарды алып алайық бірінші. Осы кубиктер жетеді, иә? Иә, жетеді. Жарайды, кеттік, салайық. Былай үстіне қоямыз. Осылай бірінші осыны қояйық. Әдемі болады зато, иә? Иә. Қамалға ұқсатпай, ұқсатып салсақ та, енді ұқсамаса да жарайды, болады. Иә, бәрібір ғой. Дұрыс айтасың. Міне, қамалға кішкене болсын ұқсады. Так, енді жинап тастайық. Қарны ашқан жоқ па? Ашты. Кеттік, тамақ жейік. Иә. А, кстати, менде еще ойыншықтар бар. Мәссаған, көп екен ғой сенде. Енді сіз қалай ойладыңыз? Көп екен. Сен қазір ойнай бер, мен болсам мында отыра тұрамын. Қарның ашса айт. Жарайды. Так, так, маған что-то ана қыз ұнамай тұр. Барып ойыншықтардың бәрін шашып кетейін. Сосын көреді. Так. Мына жақтың түгеліне шашып кетейік. Ха-ха-ха. Өзі жинайды сосын. Барып айтайын. Кеттік. Мен ойнап болдым. А, уже ма? Жүр, кеттік. Жүрсей. Ойбай, мына жерге не болған? Сен бе, Айша? Ойбай, жарайды, енді өзім жинай саламын. Мына жерге не болғаны? Неге шаштың сен? Просто ойнағым келді сізбен. Атам деген өйстіп ойнай ма? Жарайды. Қазір тамақ ішеміз. Мына жерді бірінші жинап тастайық. Өзіңіз жинаңызшы. Ой, ладно, бір қырсық екенсің. Енді бұлай шашпай ұқтың ба? Жарайды, жай ойын ғой, пранк секілді. Жарайды, жүр кеттік тамақ ішейік. Иә, тамақ ішейікші. Так, не ішеміз? Сен мұнда отыра тұр, қазір мен саған бірдеңе басып беремін. Жомартқа бассам екен бе? Жарайды. Так, не жейсің? Жұмыртқа и бекон. Жарайды, мен де жұмыртқа мен бекон жей салайын. Так, ойбай, қайда кетіп қалды, жарайды. Пісіріп алайық мында түгелін. Сосын барып ары қарай тихий час. Ту, тихий часқа барғым келмейді. Бірақ ұйықтауым керек. Так. Дұрыстап тұрып қайнатып алайық. Міне дайын болды. Мә, ала ғой. Мен өзім де жеп алайын. Болды, мен кеттім. Ей, жүгірме, құлайсың. Мен аяқты жинап тастайын. Чё-то анау няня маған ұнамай жүр. Мен оған көрсетемін. Мамалар келген соң өтірік жылаймын. Ол мені ұрды, ұрысты деп айтамын. Сосын ол жұмыстан шығады. Күшті идея. Так. Жүр кеттік, сен де тихий час қой. Ұйықтағым келмейді. Жоқ, сен ұйықтауың керек. Жат мұнда. Так, ұйықта. Ертегісіз мен ұйықтамаймын. Жарайды, ертегі кітаппын қайда? А? Ертегі кітап жоқ. Жарайды, өзім айтамын. Ерте, ерте, ертеде қасқыр сонымен ғайып болды. Ой, ұйықтап қалыпты ғой. Жарайды, отырайын мен мұнда. Так, осыны отырып алайық. Ертең ата-анасы келеді. Сүйкімді қыз екенбіз. Ал достар, осымен сериалымыз аяқталды. Сіздер екінші сериалымызды күтіңіздер. Ол үшін 5 лайк жинап тастаңыздар, пожалуйста. Всем пока!